Асан қайғы. Асан қайғы атанып кеткен Хасан Сәбитұлы 1361 жылдан 1370 жылдар аралығында Еділ бойында туылса керек. Тарихи аңыздар Асанның әкесі Саятшы екен дейді. Төңкерістен бұрын жасаған қазақ тарихшыларының еңбектеріне қарағанда, Асан Алтын Орда ханы Ұлық Мұхаммедтің ықпалды билерінің бірі болады. 15 ғасырдың 20 жылдарында Ұлық Мұхаммед Ордадан қуылғанда, Асан өз әміршісімен бірге кетеді. Көп ұзамай Қазанда билік құрған Ұлық Мұхаммедтің ақылгөйлері қатарында болған ақын хан өлген соң Дәшті Қыпшаққа қайтып оралады. 1450 жылдары Әбілқайыр ұлысындағы тартыс кезінде Керей Жәнібек сұлтандарды жақтайды. 1456 жылы Шу алқабында Қазақ ордасы құрылған кезде Асан жаңа мемлекеттің ұраншысына айналады. Аңыздың айтуынша, ақын Сарыарқада, Ұлы тауда дүние салыпты. Құйрығы жоқ, жалы жоқ, құлан қайтып күн көрер. Аяғы жоқ, қолы жоқ, жылан қайтып күн көрер. Шыбын шықса жаз болып, таздар қайтып күн көрер. Балапан, қаздар қайтып күн көрер. Әй қан, мен айтпасам білмейсің, айтқаныма көнбейсің. Шабылып жатқан халқың бар, аймағын көздеп көрмейсің. Қымыз ішіп қызарып, мастанып қызып терлейсің. Өзіңнен басқа хан жоқтай, елеуреп неге сөйлейсің? Қорған салдың бейнет қып, қызметшің жатыр ішіп жеп, оны неге білмейсің? Қатын алдың қарадан, айрылдың хандық жорадан. Ел ұстайтын ұл таппас, айырылар ата мұрадан. Мұны неге білмейсің? Әй Жәнібек, ойласаң, қилы-қилы заман болмай ма? Суда жүрген ақ шортан, қарағай басын шалмай ма? Мұны неге білмейсің? Хош, аман бол, Жәнібек, енді мені көрмейсің. Бұл заманда не қарып, ақ қалалы бөз қарып, жақсыларға айтпаған асыл шырын сөз қарып. Замандасы болмаса, қариялар болар тез қарып, қадырын жеңге білмесе, бойға жеткен қыз қарып. Елже қалай қонбаса, бетегелі бел қарып, қаз үйрегі болмаса, айдын шалқар көл қарып. Мүритін тауып алмаса, азғын болса пір қарып, ата жұрты бұқара өз қолында болмаса, қаныша жақсы болса да, қайратты туған ер қарып. Есті көрсең кемдеме, бәрі тұйғын табылмас. Қарындасың жамандап, өзіңе туған табылмас. Білімім жұрттан асты деп, кеңессіз сөз бастама. Жеңемін деп біреуді, өтірік сөзбен қостама. Көлде жүрген қоңыр қаз, қыр қадырын не білсін? Қырда жүрген дуадақ, су қадырын не білсін? Ауылдағы жамандар, ел қадырын не білсін? Көшіп қонып көрмеген, жер қадырын не білсін? Көшсе қона білмеген, қонса көше білмеген, ақылыңа көнбеген, жұрт қадырын не білсін? Асан қайғы. Еділ бол да жайық бол, ешкім менен ұрыспа. Жолдасыңа жау тисе, жаныңды аяп тұрыспа. Ердің құны болса да, алдыңа келіп қалған соң, қол қусырып барған соң, аса кеш те қоя бер, бұрын құны қуыспа. Ақың болса біреуде, айыбын тапта ала бер. Ерегесі бұрыспа, сенікі жөн болса да, атың шықпас тұрысқа. Мінезі жаман адамға енді қайтып жуыспа, тәуір көрер кісіңмен жалған айтып суыспа. Өлетұғын тай үшін, көшетұғын сай үшін, желке терең құрысып, әркім менен ұрыспа. Ашу дұспан артынан түсіп кетсең қайтесің, түбі терең қуысқа. Асан қайғы. Доспанбет жырау. Доспанбет жырау 15 ғасырдың 90-шы жылдарының орта шенінде Азау қаласында туады. Сол кезде Донның төменгі ағысын, Азау маңын мекендеген Кіші Орданы билеуші әскери шонжарлар тұқымынан шыққан болашақ жырау заманымен ортасының талабына сай тамаша тәрбие алып өскен сияқты. Доспанбеттің бүкіл Дәшті Қыпшақты жақсы білгені, Ыстанбұл мен Бақша сарайда да болғаны, сақара тұрмысымен қатар мұсылман кенттерінің жайына да қаныққаны аңғарылады. Өз замандағы талай әскери жорыққа қатысқан жауынгер жырау, туыстас түркі тайпаларының арасындағы көп қырқыстың бірінде 1523 жылдың бас кезінде Астрахан түбінде қаза табады. Өмірімен қоштасқан сәтінде Доспанбеттің жасы әлі 30-ға да толмаған еді. Қоғалы көлдер, қомсулар, қоныстар қонған өкінбес. Арыстанда екі бұтын алшайтып, арғымақ мінген өкінбес. Кілең бұздай кілшейтіп, көбелер киген өкінбес. Жұпарын қардай боратып, арулар құшқан өкінбес. Торы төбел ат мініп, той тойлаған өкінбес. Құрама шапшақ көп қымыз, құйып ішкен өкінбес. Айналайын ақ жайық, ат салмай өтер күн қайда? Еңсесі биік бозорда, еңкейе кірер күн қайда? Қара бұлан терісін етік қылар күн қайда? Күдеріден бау тағып, кіреуке киер күн қайда? Күмбір-күмбір кісінетіп, күреңді мінер күн қайда? Толға малы ақ балта, толға ұстар күн қайда? Алты құлаш ақ найза, ұсынып шаншар күн қайда? Садақ толған сәйгез оқ, масағынан өткеріп, басын қолға жеткеріп, созып тартар күн қайда? Кетбұғадай билерден кеңес сұрар күн қайда? Еділдің бойын ел жайлап, шалғында бие біз байлап, орындықтай қара сабадан бозбала мен күліп ойнап, қымыз ішер күн қайда? Доспанбет жыраудан. Шәлкез жырау. Қазақ жыраулық поэзиясының атасы Шәлкіз Тіленшіұлы 1465 жыл шамасында Жайықтың шығыс бетінде дүниеге келеді. Жыраудың әкесі сірә сахара феодалдарының бірі болса керек. Ал шешесі кейін кіші жүздің ұйтқысы болған орыс деректерінде сыртқорда аталатын ұлыстардың әмірі Муса бидің қызы екен. Болашақ жырау 3 айлығында анасынан айырылады да нағаш әжесінің қолына беріледі. Сөйтіп Шәлкездің Дәшті Қыпшақ жерін жайлаған түркі руларының бірінен екіншісіне көшкен бір ғасырға жуық сапары Жөргөктен басталады. Мұсылманша жақсы білім, сахара салтымен тамаша тәрбие алған Шәлкез қай атырапта өсіп, ер жетті, бұл жағы белгісіз. Тек айдынды аламан ғана емес, арқалы жырау ретінде де даңқы шыққан Шәлкезді 1490 жылдарда Ноғайлы әміршісі Темір бидің төңірегінен көреміз. Шәлкез бір ғасырға жуық жасап, 1560 жылдарда қайтыс болады деп шамаланады. Алаштан байтақ озбаса, арабдан атты сайлап мінбенді. Күлікке тастай болып тимесе, үстіме көбе сайлап кименді. Күмістен екі қолтық жоқ болса, сыпайшылық сүрменді. Дулығамның төбесі туған айдай болмаса, батыршылық сүрменді. Жебелей жебе жүгірген ерлердің арғымақтан игі малы болар ма? Жағаласса жыртылмас ерлердің жеңсізден игі тоны болар ма? Дулығалы бас кескен ерлердің алдаспаннан игі қолы болар ма? Жапырағы жасыл жау терек, жайқалмақ желдендір, шалулығы белдендір, төренің кежгуі елдендір, байлардың мақтанбағы малдандыр. Кешу кешмек сайдандыр, батыр болмақ сойдандыр, жалаңаш барып жауға ти, тәңір өзі біледі, ажалымыз қайдандыр. Қоғалы көлдер, қом сулар, кімдерге қоныс болмаған, сыздауға біткен қарағаш, кімдерге сая болмаған. Жағына жалаң жібек байлаған, арулар кімнен қалмаған. Жағы түкті жылқайуан, есін қайда жаяу салмаған. Жалп-жалп еткен жапалақ, жазыда кімге жолдас болмаған. Сары шымшықтай шырылдап, кімдерге құрық салмаған. Сақалына сар шіркей ұялап, миығына қара шыбын балалап, жазда мал іздеген қазақтың басы қайда қалмаған. Е, ағайын, ағайын, күлелік те ойналық, киелік те ішелік, мұнау жалған дүние кімдерден кейін қалмаған. Шәлкез жыраудан. Жауынды күні көп жүрме, жар жағасы тайғақты. Жаманға жақыным деп сөз айтпа. Күндердің күні болғанда, сол жаман өз басыңа айғақты. Асау тулап жықпасқа, арт қайылдың беркигі. Жағаға дұспан қолы тимеске, артыңда туысқанның көбейгі. Күндердің күні болғанда, қырға шықпас жаманның барынан да жоқ игі. Арқаның құба жонында, арыстан ойнар шарқ ұрып, атайы ердің тұсында тұлпары тұрар тар бұрып. Бір жаманға сөз айтсаң, есікті кетер сар тұрып, сол жаман елден кетер деп, артынан жақсылар қалар шақырып. Көктеп мінген еріңнің астында көп жүгірер күдік бар. Көн садақтың ішінде көбе бұзар жебе бар. Көрінгеннің бәрінде кісі демеңіз. Көпе күндіз тал түсте, тараңдап түзге кетер кісі бар. Ау, бөрілер, бөрілер, бөрімін деп жүрерлер, әрбірінің баласы алтау болар, бес болар, ал ішінде олардың абаданы бір болар. Абаданнан айрылса, олардың әрбіреуі әрбір итке жем болар. Шағырмақ бұлт жайтастар, ағытқан қойды жолбастар, ақ желкенді желбастар, ғаділ төрі елбастар. Батыр жігіт қолбастар, шешен адам сөз бастар. Құсты жисаң, бүркіт жи, қыс тоныңды түлкетер. Бір жақсымен дос болсаң, азбас, тозбас мүлк етер. Бір жаманмен дос болсаң, күндердің күні болғанда, ғаламға бүкіл күл кетер. Айырдан туған жанбоз бар, жүгін нарға салғысыз. Арғымақтан туған будан бар, күніне көрінім жерді алғысыз. Жаманнан туған жақсы бар, адам айссан аңғысыз. Жақсыдан туған жаман бар, күндердің күні болғанда, бір аяқ асқа алғысыз. Шәлкез жыраудан. Асқар, асқар, асқар тау. Асқардан биік тау болмас. Басынан балапан шырлап ұшып қона алмас. Баулуы жетпес бөрі алмас. Бидайықтан алғыр құс болмас. Бұйырмаса екеу түгіл бірді алмас. Сұңқардан сұлу құс болмас. Қауырсыны қатпай ұша алмас. Ағайынның ішінде бір жақсысы бар болса, қоңқалаған көп жаман сол жақсыны көре алмас. Сол жаманның басына қиын қыстау іс келсе, бағанағы жақсысын қос арғымағын қолға алып, іздесе де таба алмас. Асқар, асқар, асқар тау. Асқар таудан со бүркіт, ылдидың аңын шалар ма? Далада сұңқар түлесе, жүніне қарға жолар ма? Ата ердің баласы, атадан жалғыз тудым деп, басына қиын іс келсе, ісін көпке салар ма? Атаның ұлы ерлерге, малыңды бер де басың қос, басыңды қос та бек сыйлас. Күндердің күні болғанда, басың жауда қалар ма? Шәлкез жыраудан. Ақтамберді жырау. Ақтамберді жырау Сарыұлы 1675 жылы Оңтүстік Қазақстанда Қаратау бойында ауқатты семьяда дүниеге келеді. Болашақ жырау жамағайын туысы Бердіке деген батырдың қолында өседі. Ақындық талантын тым ерте 10-11 жасында танытқан Ақтамберді 17 жасынан бастап қазақтардың Орта Азия халықтарымен арадағы соғыстарына қатынасады. Өзінің жангешті ерлігімен, ақыл айласымен көпке танылады. Талай рет өлім аузынан қалады. Бірде тіпті жортуылда жау қолына түсіп, өлім жазасы орындалар қарсаңда ғана қашып құтылады. 1723 жылы қазақтар ойраттардан ойсырай жеңіліп, бүкіл оңтүстік және шығыс аймақтардан айырылған шақта Ақтамберді атақты батыр Орта жүздің рубасы ақсақалдарының бірі еді. Батыр жырау 93 жасында 1768 жылы қайтыс болады. Жыраудың жартылай құлаған күмбезі қазір Семей облысы Абай ауданындағы Жүрек жота деген төбенің басында тұр. Жалбағай деген ел болар, Жағалтай деген көл болар. Жағалтайдың жағасы жасылда байтақ ну болар. Атадан алтау туғанның жүрегінің бастары алтын менен бу болар. Атадан жалғыз туғанның жүрегінің бастары сарыда жалқын су болар. Жалғыздық сені қайтейін. Жағама қолдың тигенін, жалғыздық сенен көремін. Жамаулы киім кигенім, жарлылық сенен көремін. Атадан тудым жалқы боп, жалқыннан көрдім талқы көп. Жасым жетпей 15-ке, қорғайтын жан адам жоқ. Кәрі ақсайды ақылдан, ер ақсайды жақыннан. Қазір әлсіз болсам да, үмітім бар ақырдан. Жасым жетіп 15-ке, кірерме екем кеңеске. Бұғаны қатып бел бекіп, ерегескен дұшпанмен шығар күн туар күреске. Дұшпаннан көрген қорлығым сары су болды жүрекке. 17-де құрсанып, қылыш ілдім білекке. Жауға қарай аттандым, жеткіз деп Алла тілекке. Салпаң да салпаң жортармын, саразбанға қосымдартармын, торлаусыз өскен құланмын, мезгілсіз жуса бөрермін. Байраққа біткен құрақпын, саусағым жерге түсірімен, жапанға біткен терекпін, еңсемнен жел соқса да теңселмен. Қарағайға қарсы біткен бұтақпын, бал таласаң да айырылман. Сыртым құрыш, жүзім болат, тасқа да салсаң майырылман. Түйе мойнын тұз кесер, жігіт мойнын қыз кесер. Сартылдаған сарай аз, жылқының мойнын мұз кесер. Бұлан да бұлан бұлансан, бұланның санын оқ десер. Бұлаңдап жүрген жігіттің жомартта қолын жоқ кесер. Балпаң, балпаң басарсың, басуға табан жараса. Қызыл алмас жан қияр, қызыл талға қынаса. Жол болмасқа немене жігіт жанды бұласа. Ел шетіне жау келсе, алдына сірә дау келсе, батыр сынған жігіттің күшін сонда сынаса. Ақтан берді жыраудан. От басар орны отаудай, қабырғасы халық орнаған жонсаудай. Орғаяндай қабақты, қиған қамыс құлақты, сарымысықтай азулы, саптаяқтай ерінді, қидасын кәрі жілікті, омырау есіктей, ойынды еті бесіктей, табаны жалпақ тарланды, таңдап бір мінер мекенбіз. Аңдысып жүрген дұспанның бұлттан шыққан ай бетті, мұнардан шыққан күн бетті, айттырса бермес сұлуын, әппақ қылып маңдайын, бұғақ қылып таңдайын, қиылдырып қастарын, төгілдіріп шаштарын, күнінде аламанға тегін олжа қылар мекенбіз. Күлдір-күлдір күснетіп, күреңді мінер мекенбіз, күдеріден бау тағып, қам-қапты киер мекенбіз. Өзенге бие байлатып, төскейге орда орнатып, төрткүлдеп ошақ қаздырып, төбел бие сойғызып, төменде бидің кеңесін біз де бір құрар мекенбіз. Құлаты тауға қол салып, садақтың оғын мол салып, Бетбақтың ең бір шөлінен төтелеп жүріп жол салып, қолды бір бастар мекенбіз. Майданда дабыл қақтырып, ерлердің жолын аштырып, атасы басқа қалмақты жұртынан шауып бостырып, түйедегі наршасын, Әлпеш деген ханшасын ат артына мінгізіп, тегін бір олжа қылар мекеміз. Майданда дабыл қақтырып, кеуде бір жерді жол қылсам, шөлең бір жерді қол қылсам, құрап жанды көп жиып, өз алдына ел қылсам. Асқар бір тауды жайласам, желілеп бие байласам. Күнде жиын, күнде той, қыз бозбала ойнасам, тентегін түзеп байқа деп, ішінен биді сайласам. Ойпаң жерге 10 отау, қыраң жерге 40 шатыр тігіп, қонағымды жайғасам. Пышақтан малым кетпесе, қазаным оттан түспесе, ауылдан топыр үзілмей, ошақтың оты өшпесе, май жемесе қонағым, қан жемесе барағым, 10 кісіге жараса, бір кісіге арнап тартқан табағым. Халыққа атым білініп, Шүлеңгір мырза атанар мекеміз. Төскейде кеңес топтанып, жақсылар үйде баптанып, нөкерлер жүрсе сап түзеп, қос-қосымен шаттанып. Қиуадан ақыл алатын, қияннан айла табатын. Ерлерден салсам нөкерді, дұшпаннан кекті алатын. Жоны бір жалпақ жотадай, мойны бір жалпақ бұқадай, балуаннан нөкер барлатып, күреске салар мекеміз. Артықша көзге көрініп, балуаным жықса таңлатып, алмасын арнап суарып, ақ сауыт соқса зергерім. Таудағы сала бұғыны аңдып бір атса мергенім. Көгерай көктем болғанда, даусы бар азандай, желіні бар қазандай, жаралы қудай ыңрантып, жарылған мұздай күңірентіп, қайрауықтың ащы күйіндей, қайырып боздап күйлентіп, боталаған бозінген азан қазан удашу, о да бір алсам азамдай. Алғайдың құба жонында жайылған қойым сыймаса, 100 бүркеншек 100 қоспен қатар жүріп жинаса. Көколалы көп жылқы, көл көбір түссе көз жетпей, санап санын алуға есебіне жан жетпей. Бегілерім мінсе шұбарын, жұлындай қылып жаратып, елден елді аралап, бегілерім қызын айттырсам. Нұсқасын байқап шамалап, сынға толса сияғы, әлбеті шамның шырағы, мұхиттан сүзіп шығарған қымбатты гауһар бағасы. 100 нарға кілем жаптырып, қазақтан сәнін арттырып, ұзатып алсам сен менен, көңілімді қош таптырып. Бала берсе тезінен, бірлердің бітсе демінен, шілтеннің тиіп шылауы, артылып туса өзімнен. Осындай берген дәулетті көтеріп тұра алар мекеміз. Күлдірде күлдір кісінетіп, күреңді мінер мекеміз, күдіріден бау тағып ақ кіреуке киер мекеміз. Жағасы алтын жеңі жез, шығыр шығы торғай көз, сауыт киер мекеміз. Ор қояндай жүгінтіп, аш күзендей бүгілтіп, жолбарыстай шұбарды таңдап бір мінер мекеміз. Тобылғы түбі құралай, бытыратып атар мекеміз, жарлауға біткен жапырақ, жамылсақ тоңар мекеміз. Ел жазылып жайлауға, жақсылар кеңес құрғанда, мұртымыз өрге шәншіліп, бұрында сөйлер мекеміз. Ақтан берді жыраудан. Уа қарт Бөгенбай, Бөгенбай, елімнен туған егейер, құяр жауын аспаннан, қара бұлт торласа, пәлекет елде көбейер. Жігітті жігіт қорласа, ақ бөкен келіп жығылар, алдын қазып орласа. Пенденің бағы ашылмас, маңдайын қалың сорласа, дұшпан қорлап не қылмақ, бақыт басқа орнаса. Қынаптан қылыш суырмай, қарысқан жау бүлк етпес, жуылмай қастың қанымен намысқа тиген кір кетпес. Дарабоздай қолбасы абыройын кірлетпес, ұрын келген күйеу қайда, жесір қайда тіл өтпес. Жендетті көрсет көзіме, желіккен басты кім кеспес. Ағайының көп болса, ұлы шерік қолмен тең. Білімді туған жақсылар азда болса көппен тең. Жақсысы кеткен ауылдың артынан жақсы шықпаса, өртеніп кеткен жермен тең. Қайырлы болса баяжан, дария шалқар көлмен тең. Қайырсыз болса жаман бай, ел қонбаған шөлмен тең. Мінезді болса жолдасың, күнде сонар қызбен тең. Жаман болса жолдасың, астыңнан өткен сызбен тең. Мал басы өскен адамның алды арты бұрқар бу болар. Көтере алмай дәулетін көрінгенге бу қылар. Не боларды білмейді, өзінен өзі зор болар. Жетім менен жесірге қазары ылғи ор болар. Онымен жолдас болмайды, біреуден қайтып қор болар. Сараязда қатама қайнардың аққан тұнығы, қап түбінде жатама болаттың асыл сынығы. Халық тозып кем болмас, әділ болса ұлығы, рақымсыз жақыннан халқы қатты түңілер. Сырқат болсаң жат жерде, жаныңа кім бөгелер. Әділ болса жақсыға, екі даугер жүгінсе, тізесін қисық бұрмаса, асылдығы білінер. Еділ жайық екі өзен, талсыз болар деймісің. Көкше таудың көп көлі, елсіз болар деймісің. Бота көзді бой жеткен, жарсыз болар деймісің. Абылай қонған кең қоныс, елсіз болар деймісің. Еркін жайлап қонған соң, малсыз болар деймісің. Тұлпар туған құлыншақ, ерсіз болар деймісің. Тебінген тепкі тиген соң, терсіз болар деймісің. Алқынған арын баспайтын, өрсіз болар деймісің. Орын тапқан ер жігіт, жерсіз болар деймісің. Орда тігіп орнаса, төрсіз болар деймісің. Е, балалар, балалар, барлығыңа өсиет, қылмаңыздар кепиет, бірлігіңнен айырылма, бірлікте бар қасиет. Татулық болар береке, қылмасын жұрт келеке, араз болсаң алтауыз, еліңе кірген әреке. Талпынып салдым егінді, ішсін деп әркім тегінді, ақылың барың ұғарсың, ойың болса сезімді. 90-ға жас келген соң, өлім жақын көрінді. Бар арманым айтайын, батырларша жорықта, өлмедім ау оқтан қайтейін. Бар арманымды айтайын, батырларша жорықта, өлмедім оқтан қайтейін. Ел аман болсын иләйім, тілегім берді бәрінде, ыразымын Құдайым. Ақтан берді жыраудан. Бұқар жырау. Қазақ поэзиясының тарихындағы ең соқталы тұлғалардың бірі Бұқар жырау шамамен 1668 жылдары туады. Жыраудың әкесі Қалқаман батыр. Сірә ел билеуші шонжар емес, жеке басының ерлігімен ғана аты шыққан адам болса керек. Жырау 60-тан асқанша жарлы, кембағал халде күн кешеді. Алайда өмірінің соңғы кезінде Бұқар жай ғана арқалы жырау, ақылшы ақ емес, мемлекет істеріне елеулі ықпал етіп отырған қабырғалы биге, өз заманының ұраншысына айналды. Жырау бір ғасырдан астам жасап, 1781 жылы шамасында қайтыс болады. Сүйегі Баянауылдағы Далба тауының етегінде. Бірінші тілек тілеңіз, бір Аллаға жазбасқа. Екінші тілек тілеңіз, ер шұғыл пасық залымның тіліне еріп азбасқа. Үшінші тілек тілеңіз, үшкілсіз көйлек кимеске. Төртінші тілек тілеңіз, төрде төсек тартып жатпасқа. Бесінші тілек тілеңіз, бес уақытта бес намаз, біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілек тілеңіз, 60 басты ақ орда, ардақтаған аяулым, күнінде біреуге, тегіннен тегін олжа болмасқа. Жетінші тілек тілеңіз, желкілдеген ту келіп, жер қайысқан қол келіп, сонан сасып тұрмасқа. Сегізінші тілек тілеңіз, 8 қиыр шартарап, жер тұлданып тұрмасқа. Тоғызыншы тілек тілеңіз, төреңіз тақтан таймасқа. 90-дағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. 10-шы тілек тілеңіз, 10 ай сені көтерген, омыртқасы үзілген, аязды күнде айналған, бұлтты күнде толған, тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жібіткен, анаң бір аңырап қалмасқа. 11-ші тілек тілеңіз, 10 бармағы қыналы, омырауы жұпарлы, иісі жұпар аңқыған, даусы худай саңқыған, назыменен күйдірген, құлқыменен сүйдірген, ардақтап жүрген бикешің жылай да жесір қалмасқа. Ел бастау қиын емес, қонатын жерде көл табылады. Қол бастау қиын емес, шабатын жерде ел табылады. Шаршы топта сөз бастаудан қиынды көрген жоқ. Бұқар жыраудан. Қара құлан жүйріктеп, құланы жақтай бермеңіз. Жебе тисе мерт болар, мерт болған соң ет болар. Жаңғызға зорлық қылмаңыз, жағасынан алмаңыз, өзіңдей жақсы сындарға, анау деген ат болар. Қара құла арса, майы қалың бес тартық. Баласы жоқ қатыннан ылақтаған ешкі артық. Жалғыз туған жігіттен сырым тікен тал артық, жарлы болған жігіттен бесіктегі бала артық. Ақсаратан еспелі ел жайлауға көшкен жұрт. Ақтың жолын күзетпей, жамандықты тұтқан жұрт. Мамырасып бай болып, байсал тауып жортқан жұрт. Хан жарлығын алмады, баяғыдай баршындап, бір ауызды болмады, қас тұрпайы болған жұрт. Әй заман-ай, заман-ай, түсті мынау тұман-ай, істің бәрі күмән-ай. Баспақтана жиылып, фана болған заман-ай, құл-құтандар жиылып, құда болған заман-ай. Арғымағын жоғалтып, тай жүгірткен заман-ай, азаматын тоналтып, ай тұтылған заман-ай. Ежелгі дос жау болмас, жүрегінің хаты бар. Ежелгі дұшпан ел болмас, көңілде жүрген таты бар. Ежелгі дос жау болмас, айтысқан оның серті бар. Ежелгі дұшпан ел болмас, көңілде тұтқыр дерті бар. Жар басына қонбаңыз, дауыл соқса үй кетер. Жатқа тізгін бермеңіз, жала менен бас кетер. Жаманмен жолдас болмаңыз, көрінгенге күл кетер. Жақсымен жолдас болсаңыз, айрылмасқа серт етер. Сыпайы сырын білдірмес, ақырын ғана бүлк етер. Алыстан қызыл көрінсе, манат емей немене. Көтеріліп ұшқан соң, қанат емей немене. Екі жақсы бас қосса, санат емей немене. Қамшылатып жүгірген, шабан емей немене. Айтқан сөзге түспеген, жаман емей немене. Сұрағанда бермеген, сараң емей немене. Кісі ақысы көп жеген, арам емей немене. Іштегі сыр Аллаға мәлім, сыртыңдағы қулығың амал емей немене. Биік тауға жарасар, ығынан тиген панасы. Терең сайға жарасар, тобылғының саласы. Ер жігітке жарасар, халқына тиген пайдасы, ақсақалға жарасар, тілеу қорлық айласы. Бәйбішеге жарасар, еміздік деген сабасы, келіншекке жарасар, емшектегі баласы. Қыз 15-ке келгенде, шашынан көп жаласы, бұл жалғанда бір жаман ағайынның аласы. Қорғанды шәһәр қаласаң, қазақ білмес сарт білер. Төс айылдың батқанын иесі білмес ат білер. Ер жігіттің кәдірін ағайын білмес жат білер. Жал құйрығы қаба деп, жабыдан айғыр салмаңыз. Қалың малы арзан деп, жаман қатын алмаңыз. Жабыдан айғыр салсаңыз, жауға мінер ат тумас. Жаман қатын алсаңыз, ел сүйінер ер тумас. Төркініне бере алмай, төсегіне жата алмай, жалғанда қор боларсың. Таудан аққан тас бұлақ, тасыса құяр теңізге. Қаныша малы болса да, бай қуанар егізге. Жаманнан жақсы туса да, жақсыдан жаман туса да, тартпай қоймас негізге. Шашырап шыққан хандар көп, шашау жатқан малдар көп. Қайсы бірін айтайын, айта берсем сөздер көп. Үй артында төбешік, ерттеп қойған ат болар. Қариясы кімнің бар болса, жазулы тұрған хат болар. Жарық-жарық еткен жайда бар. Жарау семіз байда бар, құйрығы бітеу қойда бар, қос қанаты тимеген, қанаты бітеу қуда бар. Ат тұяғы тимеген, ақ кірпіш тас суда бар. Әзірейіл келген күн, жан қалар жер қайда бар. Асқар таудың өлгені, басын мұнар шалғаны, көктегі бұлттың өлгені, аса алмай таудан қалғаны. Ай менен күннің өлгені, еңкейіп барып батқаны, айдын шалқар өлгені, мұз болып тастай қатқаны. Қара жердің өлгені, қар астында жатқаны, өлмегенде не өлмейді, жақсының аты өлмейді, ғалымның қаты өлмейді. Айналасын жер тұтқан, айды батпас демеңіз. Айнала ішсе таусылмас, көл су алмас демеңіз. Құрсағы құшақ байлардан дәулет таймас демеңіз. Жарлыны жарлы демеңіз, жарлы байға тең келіп, жайлауға жарыса көшпес демеңіз. Жалғызды жалғыз демеңіз. Жалғыз көпке теңеліп, бір жапанда соғысып, кегін алмас демеңіз. Құландар ойнар қу тақыр, қурай бітпес демеңіз. Қурай бітпес құбажон, құлан жортпас демеңіз. Қу тұяқты кедейге дәулет бітпес демеңіз. Ақшам батпай түн шықпас, ажал жетпей жан шықпас. Етекті кессең жең болмас, ежелгі дұспан ел болмас. Қара қойдың терісін сабындап жусаң ағармас, қалған көңіл табылмас. Қараша торғай қаз болмас, шағала келмей жаз болмас, шаңқан болмай боз болмас. Іштен қыңыр туғанды тезге салсаң түзелмес, өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас. Құм жиылып тас болмас, құл жиылып бас болмас, екі жақсы қас болмас, екі жаман дос болмас. Дос болғанмен қош болмас. Екі жақсы дос болса, дос болған соң бос болмас. Әлемді түгел көрсе де, алтын үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап, ай нұрын ұстап мінсе де, өмірге тоймас адамзат. Ілімді түгел білсе де, қызығын қолмен бөлсе де, қызықты күні қырындап, қисынсыз күйге түссе де, өмірге тоймас адамзат. Жақында бажал тұрса да, жанына қылыш ұрса да, қалжырап көңілі қарайып, қарауытып көзі тұрса да, үмітін қоймас адамзат. Бұқар жыраудан. Махамбет. Махамбет Өтемісұлы 1804 жылы қазіргі Орал облысының Орда ауданында туады. Болашақ ақынның әкесі ішкі ордадағы ауқатты, ханға жақын, ықпалды адамдардың бірі болған. Махамбеттің қайда тәрбие алып, қайда оқығаны туралы нақты мәліметтер жоқ. Алайда архив деректері оның мұсылманша ғұлама, ал орысша тілге де, хатқа да жетік адам болғанын көрсетеді. 1824 жылы Ішкорданың ханы Жәңгір 20 жасар Махамбетті өзінің баласы Зұлқарнайынмен бірге Орынборға жібереді. Ақын хан мұрагерлеріне аталық болып, мұнда 4-5 жылдай тұрады. Алайда көп ұзамай-ақ Махамбет сезікті адам ретінде біраз уақыт Халмыков бекінісінде тұтқында отырады. 1836-1838 жылдары Батыс Қазақстанда екі жақты езгіге қарсы Исатай Тайманұлы бастаған шаруалар көтерілісі шыққан кезде Махамбет көтеріліс көсемдерінің бірі ғана емес, оның бас ұраншысы болады. Соңында ұлы ақын көтеріліс қасапшыларының бірі Баймағамбет сұлтан жіберген жендеттердің қолынан 1846 жылы 20 қазан қапыда қаза табады. Ақынның зираты бұл күнде Махамбет ауданының Қарой деген жерінде. Ереуіл атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай, еңку-еңку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шірімей, терлігі майдай ерімей, алты-малта ас болмай, өзіңнен туған жас бала, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық шөл көрмей, өзегі талып ет жемей, ер төсектен безінбей, ұлы түске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Желп-желп еткен Алатау, жері балар күн қайда, орама мылтық тарс ұрып, жауға аттанар күн қайда? Елбең-елбең жүгірген, ебелек отқа семірген, арғымақтан туған асылды баптап мінер күн қайда? Алаштағы жақсыдан батасын алып дәм татып, түлкідейін түн қатып, бөрідейін жол тартып, жауырынна мұз қатып, жалаулы найза қолға алып, жау тоқтатар күн қайда? Еңселігім екелі, егіз қоян шекелі, жараған теке мүшелі, жауырыны жазық, мойны ұзын, оқ тартарға қол ұзын. Дұшпанына келгенде тартынбай сөйлер асылмын. Құлабыр сұлу ат мінген, құйрық жалын шарт түйген, құм сағыздай созылған, дулығалы бас кескен, ту түбінен туалған, жауды көріп қуанған, мен Өтемістің баласы Махамбет атты батырмын. Ей, Жәңгір хан, Жәңгір хан, хан емессің, қасқырсың, қас албасты басқырсың, достарың келіп табалап, дұшпаның сені бас құрсын. Хан емессің, ылаңсың, қара шұбар жылансың. Хан емессің, аярсың, айыр құйрық шаянсың. Исатай деген ағам бар, ақ кіреуке жағам бар. Хан ұлымен қас болып, қар ұлымен дос болып, хан үстіне барғанда шабайық қанды дегенде, шапқандай қанды амал бар. Амал барда хан шаппай, тәңірім қылды не амал бар. Ат туады байталдан, айт десең лебіз қайтарман. Халық қайғысын айтуға ан ұлынан тайсалман. 4-5 жылдай алысып, мұны отырған Исекем ханның бір қайтарған. Ат туарма шұбардай, ер туарма бұлардай. Мұны отырған Исекем дулық алып бас кесіп, дұшпанының қанына ақ алмасын суардай. Мұнар да мұнар, мұнар күн, бұлттан шыққан шүбәр күн, буыршын мұзға тайған күн, бура танға шөккен күн, бұлықсып жүрген ерлерден бұрынғы бақыт тайған күн. Қатарланған қара нар арқанын қиып алған күн, алма мойын аруды ат көтіне салған күн. Бұлаңда ерді кескен күн, буылы теңді шешкен күн, сандық толы сары алтын, сапырып судай шашқан күн. Оқ жаңбырдай жауған күн, оң қанатын теріс жайып, лашын қудай төнген күн, желпілдеген Алатау жиырылып ойға түскен күн, жез қарғылы құбарлан, жез қарғыдан айырылып, қорашыл төбет болған күн. Аса шапқан құлашат, зымырандай болған күн, Арқаулының бойынан теріскей дауыл соққан күн. Қас бәйтерек жығылып, жығылған естіліп, алыстағы дұшпанның қуанып көңлі тынған күн. Арғымақтан туған қазанат, шабуыл салса нанғысыз, қазанаттан туған қаз мойын, күніне көз көрім жер шалғысыз. Айырдан туған жамбоз бар, нарға жүгін салғысыз. Аруанадан туған мая бар, асылын айуан десең нанғысыз. Жаманнан туған жақсы бар, атасын айтса нанғысыз. Жақсыдан туған жаман бар, жарамды бір теріге алғысыз. Тайманның ұлы Исатай, ағайынның бас еді, алтын ердің қас еді. Исатайды өлтіріп, қырсықта шалған біздің ел. Мен едім, мен едім. Мен нарында жүргенде еңіреп жүрген ер едім. Исатайдың барында екі тарлан бөредім, қай қазақтан кемедім. Бір қазақпен тең едім. Өздеріңдей хандардың, қарны жуан билердің атандай даусын аңратып, лауазымын көкке шақыртып, басын кессем деп едім. Еділдің бойын тоғай, ел қондырсам деп едім. Жағалай жатқан сол елге мал толтырсам деп едім. Керегесін қиратып, отын етсем деп едім. Еңсесі биік Ақорда, еріксіз кірсем деп едім. Тақта отырған хандардың, төрде отырған ханымын қатын етсем деп едім. Әлдилеген баласын жетім етсем деп едім. Жан сырқаты сарыбал, сұраусыз ішсем деп едім. Ханның киген кіреуке үстіме кисем деп едім. Ханшадай көріктіңді қалыңсыз құшсам деп едім. Тінікейдей тектіңді, ителгі көзін төңкеріп, күшіктей даусын қыңсытып, аш күзендей белін бүгілтіп, әділ жаннан түңілтіп, ат көтіне өңілтіп, артыма салсам деп едім. Тілекті тәңір бермеді. Қара халықты қақсатқан өздеріңдей хандарды осылай бір қылсам деп едім. Ау, қызғыш құс, қызғыш құс, қанатың қатты, мойның бос. Исатайдан айырылып, жалғыздықпен болдым дос. Ау, қызғыш құс, қызғыш құс, ел қорғаған мен едім. Мен де айырылдым елімнен, көл қорғаған сен едің, сен де айырылдың көліңнен. Аспаннан түскен қызғыш құс, сені көлден айырған лашын құстың тепкіні, мені елден айырған хан Жәңгірдің екпіні. Айтып айтпай немене, құзалықпен өтті ғой Махамбеттің көп күні.